Тірі адамның тіршілігі өлгенде таусылған ба? Бір айда қолға тиетін жалақым кешігіп, азық-түліктен қысылған соң, қорадағы тоқал ешкімді базарға шығаруға тура келген. Обалы не керек, қолдағы адал малым жарады. Базарға кірмей жатып ақ, сүйегі ірі, бітімі келіскен оған бірден құда түсушілер қатары тым көбейіп кетті. Ақыры діттеген бағам болып, әп-сәтте ешкімді саттым да жібердім. Сонымен қалаға әжептәуір ақша түскен соң, көңілденіп, ыңылдай ән салып жүріп, базарды емін-еркін аралауға кірістім. Одан ыстық бәліш жеп, бір саптаяқ сыраны да рахаттана өңешке қарай қылғытып алдым. Кенет: «Әй, ерке бала, тоқташы!» – деген дауыс ту сыртымнан шықты. Кімге, маған айтып тұр ма деген оймен басымды селқос бұрып, жан жағыма қарасам, бір апай маған қарап қолын бұлғап тұр екен. Кім, мен бе дегендей өзімді ымдап көрсеттім. «Иә, сен. Не, танымай қалдың ба, ерке бала?» – деп жаныма жақындап, қолымды алып жатыр. Мен аң-таң күйде бейтаныс жанның жүзіне барлай қарадым. Орта бойлыдан төмендеу келген, қызыл шырайлы, үлкен көздерінің айналасын ұсақ әжімдер торлаған, жас шамамен 45 пен 50 жас аралығындағы апай мені көргенде қуанып кеткендей қолымды қысып, жуық арада жібермес болар. Үстіне арзандау көгілдір пальто, басына қалың орамал мен шандып байлап алған бұл кісі кім екен деген ой бар іштей. «Сен әулие болсаң да, мені танымай тұрсың ба, осы қу бала? Шыныңды айтшы, мен кіммін?» – деп бейтаныс апай одан әрі маған ыстық ботқаша жабыса түсті. Ақиқатына көшсем, «Танымадым, апай», – деп күмілжідім. «Бәсе, бірден қайдан тани қоюшы едің? Біз байғұс басынан жаз өтіп, күзі келген сорлы пенде емеспіз бе?» – деп жаңа ғана жарқырап тұрған апай бірден төмендеп кетті. «Бұдан 25-30 жыл бұрын бұрынғы ауылыңдағы Зейнеш деген озат сауыншыны білуші ме едің?» – деді жүзіме қадала қарап. Зейнеш дейді. Көз алдыма бұдан көп жылдар бұрынғы әппақ сазандай әдемі келіншек тұра қалды. Әсіресе адамды баурап алар сыңғырлаған әсем күлкісі құлағымда әлі жаңғырып тұрғандай. Кезінде үстіне ақ халат киіп, қолына шелегін ұстап күлімсіреп түскен суретін аудандық газеттен талай көргенде болатынбыз. Ол кезде Зейнештің тек фирманың ғана емес, бүкіл ауылдың көркі болғанын қалай жасыра аларсың? Сіз Зейнеш апайсыз ба?» – дедім сасқанымнан тұтыңқырағандай үн шығарып. Шынымды айтсам, бұрынғы Зейнешті қазір қалай болса солай киінген кісімен онша айырбастағым келмей тұрғаны анық еді. «Әй, қайран зымыраған уақыт-ай, ақыры дегеніңе жеткен екенсің ау. Сен таңдасаң да, таңданбасаң да, сол баяғы Зейнеш сұлу жеңгең мен боламын. Бұл жалған дүниеде бәрі де өзгереді екен. Бұрындары жас кезімде қартайған, қаусаған кемпірлерге неге осыншалық қартайып кеткен деп мүсіркей қараушы едік. Міне, ол жарықтықтардың да артынан біз де келеміз. Уақыт, шіркін, бәріне де емші екен ғой. Бір кездері жас жоқтай әп-сәтте талдырмаш бала едің. Енді қозғарын шығарып, шаштарың сиреп, сен де біраз жасқа келіп қалыпсың, қайным. Өзгермеген тек көздерің ғана екен. Мен сені, шынын айтқанда, көзіңнен ғана таныдым. Зейнеш апай, асығыс болмасаңыз, мына асханаға кіріп тамақтанайық, асықпай әңгімелесейік. Біз кездеспегелі қай заман? Қай жерде тұрып жатырсыз?» – деп сұрақтарды бастырмалата жөнелдім. «Жүр, кірсек кірейік. Жақсы көретін қайным шақырып тұрса, қалай отказ берейін? Ауылға бір сағаттан соң көлік болады. Оған дейін біраз уақытым бар. Бүгінде сол Жуалы ауданында тұрып жатырмын, қайным». Базар ішіндегі асханада адамдар аздау екен. Даяршы жігітке екі лағман мен бір шәйнек шайға тапсырыс бердім. «Тентек суға қалай қарайсыз, жеңеше?» – дедім одан әрі еріксіз қылмыс жасайтын адамша қипақтап түсіп. «Оған кетер емеспін, қайным. Сен шын ниетіңмен алам десең, ала бер. Кейде бұл бәлені түбін түсіре ішіп тастайтын да әдетім бар», – деп Зейнеш жеңгей сылқ-сылқ күліп алды. Апырай, өзі қанша өзгерсе де, сыңғырлаған әдемі күлкісі сол күйінде сақталып қалыпты. Баяғы өзіме сондай таныс күлкі құлағыма майдай жағып барады. Бірақ қазір көп ішіп те жүрген жоқпын. «Екеумізге екі стақан алсаң жетеді», – деді жөткірініп алып. Даяршы уақыт өткізбей, біз тапсырыс берген тағамдардың бәрін алдымызға алып келіп қойды. «Үйде келін бала бар шығар, қанша балаң бар, өзің не істейсің?» – деп Зейнеш жеңешем алдындағы лағманнан бір ұрттап қойып, маған сұраулы жүзбен қарады. «Құдайдың берген төрт-бес қара домалағы бар, жеңеше. Келініңіз мектепте мұғалім болып істейді, ал өзім ауылдағы әкімшіліктің есепшісімін. Әйтеуір біреуден ілгері, біреуден кейін деген ел қатарлы жүріп жатырмыз ғой. Ал, жеңеше, мына ақаңды көп мөлдейде бермей, алып тастайық», – деп қаз қатар тұрған екі стаканның бірін алдыма жақындатып қойдым. «Не үшін ішеміз, қайным?» – деп Зейнеш жеңешем маған күлімсірей қарады. Не үшін қалай? Жеңешесі мен қайнысының пәленбай жылдан кейін кездейсоқ кездесуі үшін ішпейміз бе? «Пәленбай жыл дейсің, ә?» – деп Зейнеш жеңешем ойланып қалды. «Иә, 30 жылдай болып қалыпты ғой. Онда сен қанша дедің?» «13-те болатынмын, жеңеше». «Ал мен 28-де ғана едім ғой. Қайтейін, ойнап жүріп от бастым ғой. Кетпейін едім, елдің өсегі жанымды қойды ма? Екі ортада қой аузынан шөп алмайтын құдай қосқан қосағым Ынтықбайдың әруағын қорлап кеттім ау. Мен жақсы болғанда, адал болғанда, оның аты өшпес еді ау. Қазір кім тұрып жатыр біздің үйде?» «Білмеймін, Қарақалпақстаннан келген оралмандар тұрып жатыр ау шамасы. Ауылды еске алсам, ет бауырым езіліп кетеді», – деп ол кісінің даусы дірілдеп, көз жасы мөлтілдеп шыға келді. «Қайтейін, бәріне өзім кінәлімін. Атың өшкір Тайлақбаймен байланысып нем бар еді? Оның көкбетті ол әйелі шашымды жұлып, жерге аунатып, бетімді тырнаса да, жеңіл жүрісімді тия алмадым емес пе? Ақыры не болды? ел жұртқа ағайынға таза масқара болып, бір күнде үдере көшіп кеттім. Ал Тайлақбай тірі ме өзі?» – деді Зейнеш жеңешем бет жүзін жайлап кеткен көз жасын қолының сыртымен сүртіп жатып. «Тірі, бірақ қол аяғы жансызданып, сал болып қалған. Әйелі күн бермеген соң, Жыңғылсайдағы әпкесі алып кеткен. Қазір Жыңғылсайда шығар. Ал әйелі қайда?» «Әйелі қайда болушы еді? Үйінде бақуат тұрады. Екі күйеу баласын қыздарымен қоса малына салып қойған. Ашуы келсе, күйеу балаларын да аямай сабайды деп айтып жүр ғой жұрт. Құрысын, атын естісем, жүрегім зырқ ете қалады. Шашымды бір уыс қылып жұлып, бетімді аяусыз тырнаған жауыздығын өле өлгенше ұмыта алмаспын. Ал, жеңеше, мына ақаңды алып жіберейік», – деп мен сөз арасын басқа бағытқа бұрып жібердім. Иә, ішіне запыран толып, көп жылдардан бергі кездесу Зейнешті сірә қатты толқыттырып жіберсе керек, тыжырынбаған күйі үлкен стақанды қотара төңкеріп тастады. Үн түнсіз кеспесінен еті көп сорпаны сораптай ішіп отырмыз. Шынымды айтсам, арақтың қызуы бойымды балқытып барады. Ойыма бұдан 30 жыл бұрынғы өзім куә болған оқиға түседі. Бірақ қызығы, артта қаншама жылдар өтсе де, санамда еш өзгеріссіз сол оқиға өшпестей жазылып қалыпты. Қазір ғой жау ұшақтары бейне бір бомбалап тастағандай, әр ауылдағы ферма, гараждардың тып-типыл болып, өтпелі кезеңнің ықпалымен қолдан қирап қалғаны. Ал ол кезде колхоздағы мал фермалары қысы жаз жұмыс істеп тұратын. Түнде ұшақтар қонған жерден Түнге қарай электр шамдары саумаладай жарқырап, еңбек қарқыны еш уақытта бәсеңдемейтін. Біздің ауылда кезінде сиыр сауатын, бұзаулар тұратын фермалар болатын. Ол жерде менен 6 жас үлкен әпкем де сауыншы болды. Ол кезде мен жетінші класста оқитынмын. Қолым сабақтан босағанда фермаға келіп, әпкеме жәрдем беріп тұратынмын. Сиырлардың шөбін салсам, малын шығарам. Ферманың өзі біздің үйден 10 қашық болмайтын. 200 метр жүрсең болды, сарайға адаспай аяқ тірейсің. Зейнеш жеңешей де фермада сауыншы болатын. Жаңа әңгімеміздің басында айтып өттім ғой оның озат сауыншы болғанын. Суреті колхоздың құрмет тақтасы мен газеттен түспейтін. Өзі де сол кезде әдемі еді. Қарақаттай мөлдір көздері жәудіреп, қою қара шашы ақ халатының сыртына шығып, өзіне сондай жарасып тұратын. Жан баласына бұйырып сөйлемейтін, бар жұмысты күліп жүріп өзі тындыратын Зейнешті ферманың бәрі жақсы көретін. Әсіресе еркектер жағы гүлді көрген көбелектей, ол не айтса да ұшып кетуге әрқашанда әзер екендіктерін байқатып алатын. Бір күні ауылдың ескі клубында үнді киносы болатын болды. Үйдегілер бір ауыздан сол киноға баруға дайындалып жатты. Бірақ бір әттеген айы, дәл сол күні әпкемнің қоңыр пальтосы фермада қалып кетіпті. Ал пальтосыз киноға қалай бармақ? Енді не істеу керек? Әпкем амалы жоқтықтан маған келіп жалынды: «Егер фермаға барып пальтомды әкеліп берсең, ақысына 1 сом берем», – деді. Ақша берем дегенде құлаққа жаққанымен бірден көне қойдым. Өйткені қараңғы түсіп қалған, қорқам деп те тағы бір айттым. «Қорықсаң, Бөрібасарды ертіп алсайшы», – деді әпкем қиылып қоймай. «Жарайды, барайын, бірақ алдымен ақшаңды бер», – дедім қасарысып. Ақшасын берді. Оны жақсылап қалтама салып алдым. Одан әрі Бөрібасар екеуміз фермаға қарай бет алдық. Келсек, сарайдың шығыс жақтағы қақпасын іштен іліп қойыпты. Оның ар жағындағы кішкене есікті итере жүріп, әрең дегенде ішке кірдім. Ұзын тіреудегі шегеде ілулі тұрған әпкемнің пальтосын алып, енді қысылыспай басқа есіктен шығайын деп ойладым. Сиырлар тұратын сарайдың ішінде ешкім жоқ. Электр шамдары самаладай жанып тұр. Даладағыдай емес, ішінде малдар болған соң ба, сарай іші жып-жылы. Кей сиырлар жатып алып күйіс қайырып тұрса, кейбірі құрғақ шөпті бырт-бырт үзіп жеп тұр. Әпкемнің пальтосын қыса ұстап келе жатқан мен кенет жердің астынан шыққандай күңгірлеп шыққан дауыстарды естіп, селк етіп тұра қалдым. Әлгінде сарайдың ішінде ешкім жоқ сияқты еді. Бұл дауыстар қайдан шығып жатыр? Жоқ әлде мал бағушылар ма? Жан жағыма барлай қарасам, өз орындарында қаз қатар тұрған сиырлардан басқа көзге ешкім көрінбейді. Құлағыма шалынған әншейін бір нәрселер шығар деп алға жүре беріп едім, булыққан, ыңыранған дауыстар шықты. «Тү, қытығымды келтіріп жібердің ғой, жайырақ сүйші, жаным», – деген әйелдің қылымси шыққан дауысын анық естідім. Қайдем енді, өлем бе? Бір сен үшін бәрін таза жиып қойып едім. Ой, жаным сол, ақ тамағыңның иісінен айналдым. Тағы да сүйейінші, жаным. Жер астынан күңіренге шыққан бұл дауыс еркектің даусына ұқсайды. Ойбай, ойбай, тұншықтырып жібердің ғой, не бәле? Тү, аузың сасып кетіпті ғой. Күні бойы пияз жегенсің бе? Жоқ әлде үйіңде пияздан басқа ешнәрсе жоқ па? Әйелің саған пияздан басқасын бермейді ау шамасы. Шыныңды айтшы, тайлақпай, деп әйел сыңғырлай күлді. Соның атын бүгін атамашы, жаным, сенен өтінемін, деген еркектің даусы гүрілдей шықты да, сол сәт олар күреске түскен палуандай опыр-топыр болды да кетті. Сонда ғана байқадым, сүт қабылдайтын жердегі шағын жайдан шығып жатыр екен ғой әлгі күбір-сібір сөздер. Бірақ өздері көрінбейді. Соған қарағанда екеуі дәу де болса бос ақырға жайғасқан ау шамалысы. Дауысы сондай таныс. Тайлақбай дейтін еңгезердей жігіт осы ферманың сиырын бағады. Ал қасындағысы Зейнеш сияқты. Өйткені сыңғырлаған әдемі күлкісі құлаққа сондай таныс. «Тоқташы енді, жаным, жыртасың ғой, сәл шыдай тұршы. Не болды соншама? Бұл тірліксіз-ақ көңілді жатуға болмай ма? Обязательно осыған баруымыз керек». Әйел шамалы бұлқынғандай болды. «Өмірдің бар қызығы осында болып тұрған жоқ па, жаным ау? Сенің әрбір қылығыңды көз алдыма елестетіп өлетін болдым ғой. Болшы тезірек, шыдай алмай өліп барам». Тайлақбайдың қазандай басы сол сәт ақырдан көрініп барып жоқ болды. «Өліп бара жатсаң, әйелің бар емес пе?» «Ол әйел емес, әншейін тасмола ғой. Айтпашы соны, жаным». Одан кейін ақырдың ішінде тағы дүбір-дүбір басталып кетті де, бір кезде әйелдің «Ойбай, ақырын!» деген даусы қатты шығып кетті. «Ох, жаным, жамбасым!» – деді оған жауап орнына Тайлақбайдың әндете үн қатқаны. Еркек пен әйелдің жер астынан күмбірлей шыққан дауыстары пышақ кескендей сап тыйылды да, одан әрі шектен тыс ах ух деп ыңырси шыққан дауыстары еміс-еміс естіліп жатты. Ал мен оқтау жұтқандай сол жерде тапжылмай тұрып қалыппын. Көкейімде еркек пен әйел дегеннің қандай болатыны, олардың қандай сұм әрекетке баратынын әлі де мойындай қоймайтын бір сезім билеп тұрған еді. Менің пайымдауымша, өмірге ұрпақ әкелу адал жандар арасында былайша болмаса керек еді. Сөйтсем, үлкендер жағы адамның аузы бармайтын тағылық әрекеттерге осылай барады екен ау. Сол кезде 13 жастағы періштедей тұнық менің балғын жүрегімде үлкендерге деген жиренішім бүршіксіз сезім жарып тұрды. Мұндай сұмдықты бұрын көрмеген мен әлгі қарғыс атқан жерден тезірек сытылып шығып кетпек болғам. Қас қағымда аяғым малақ сыртынан кетпенді қағып кетіп, ол шелекке соқтығысып, бір сәтте сарай іші азан-қазан болды. Шалбарының ауын асығыс түймелеп жүгіріп келген Тайлақбай мені көріп, состиып тұрып қалды сасқанынан. «Неғып жүрсің мұнда, інішегім ау?» – деп жорта ақырын түкіріне берді. «Әпкемнің пальтосы осында қалып кеткен, соны алуға келдім», – дедім жайбарақат, өзімше ешнәрсе білмеген болып. «Әй, Тайлақбай, ол кім екен?» – деп үсті басын түзеткен болып Зейнешке жанымызда келді. Қызыл шырайлы жүзі ерекше құлпырып кеткен, оның тамағының үш-төрт жерінде қып-қызыл белгі қанталап білініп қалыпты. Қосанары бұлтиып тұратын көйлегінің алдыңғы түймелерінің орны ауысып кеткен. Бірақ оған қарайтын Зейнеш пе? Келіп менің басымнан сипалай бастады. «Ә, кім екен десем, өзімнің кішкене қайным екен ғой. Әпкеңнің пальтосын алуға келдің бе? Өй, айналайын сол», – деп барынша сыңғырлай күліп, болған оқиғаны білдірмеуге тырысты. Сасқан үйрек артымен сүңгиді дегендей, Тайлақбай қалтасынан ұзақ қармаланып, бүтін 3 сомды алып шықты. «Мә, мынаған кәмпит алып же. Бірақ бүгінгі көргеніңді ешкімге айтушы болма. Біле білсең, сен де еркексің, мен де еркекпін. Ал нағыз еркектер бірін бірі ешқашан да сатпайды. Кейін үлкен болғанда бәрін өзің түсінесің. Келістік пе?» «Келістік», – дедім мен. «Менен қорықпай ақ қойыңыздар, ешкімге айтпаймын. Бірақ мына ақшаларыңызды алмаймын, маған керек емес». «Жоқ, оның болмайды», – деп Тайлақбай 3 сомды енің менің қалтама өз қолымен тықпалады. «Сен қай класста оқисың?» «Жетінші». «Онда кітап, дәптер сатып аласың, болмаса киноға барасың. Жігітке ақша қанша керек болады? Ол үнемі керек. Мүмкін, қыздарға подарок аларсың. Әзірге осыған қанағат ете тұр. Кейін айлық алғанда Зейнеш апайың да саған бір сыйлығын жасар». «Неге жасамайым? Жасайын. Әдемі көйлек сатып алып беремін мұндай әдемі қайныма», – деп Зейнеш сөзінің аяғын өзінің сыңғыр күлкісімен бітірді. Сонымен қойшы, олар мені сол түні барынша ырза етіп шығарып салды. Енді фермаға барған сайын ғашық жандар менің қимас жандарыма айнала бастады. Бала ғой деп жатсынбай, бар сырларын ақтаратын болды. Сөйтсем, олар бұрыннан бірін бірі ұнатады екен. Оның үстіне сүймей қосылған Тайлақбайдың әйелінің күйеуіне деген мейірімі мүлде жоқ көрінеді. Өз әйелінен алмаған жылы шуақты Тайлақбай көкем Зейнеш жеңгемнен тауып жүр екен. Сұлу келіншек басында Тайлақбайды маңына жолатпапты. Бірақ уақыт өте келе өзін құлай сүйген ер азаматтың жан сырын, іңкәрлігін байқайды. Осылайша екі ұдай сезімде жүрген кезде Зейнештің науқас күйеуі дүниеден өтеді. Сонымен өмірден талай соққы көріп жүрген сырлас әрі мұңдас қос мұңлық бір біріне иек артады, кездескен қиындықтарды бірге бөлісуге ұмтылады. Олардың бақыттарына орай бір біріне деген ыстық ықыластарының дәнекері болып мен қосылдым арасына. Қос ғашық енді көпшіліктен жасыратын сырларын мен арқылы жеткізгенді шығарды. Екеуінің сағынышты хаттарын, сәлемдемелерін мен тасып жүрдім. Обал не керек, мен елеусіз еңбегім ескертусіз қалып жатпайтынын білдім. Қалтам ақшаға толып жүрді. Кейінірек екеуінің махаббатының ыстық отына шарпылып жатқандарының үстінен Тайлақбайдың әйелі Пістегіл түсіп қалмай ма? Бұрқ еткізіп қызғаншақтың қызыл иті басына бір-ақ шыққан Пістегүл қолына түскен күрекпен күйеуінің желкесінен бір-ақ ұрған. Оны естен тандыра домалатып, күндесіне ұмтылғанда кімге жан беру оңай дейсіз? Зейнеш ышқырына орнынан тұрып, ұстатпай кетеді. Одан арғысы тура кинодағыдай болады. Зейнеш жеңгей бір түнде өз төркіні Жуалыға көшіп кетеді. Ал әйелінен оңбай таяқ жеген Тайлақбайдың одан кейінгі тағдырын адам баласының басына бере көрмесін. Бұрыннан ит пен мысықтай болған олардың тірліктері одан кейін мүлде қабыспай кетеді. Күрекпен ұрып желкесін шығарғаны аздай, Пістегүл төрт інісін ертіп келіп, күйеуін өлімші етіп сабатқызады. Осы соққының әсерінен Тайлақбай ақсап қалып, кейін мүлде жүре алмай сал болып қалады. Тамақты бірде беріп, бірде бермей, Пістегүл есіл азаматты әбден қинайды. Ақыры Жыңғылсайда тұратын әпкесі өз бауырын қолына алып, өзімен бірге алып кетеді. Міне, содан бері біраз жылдар өтті Пістегүлдің күйеуінің артынан іздеп бармағанына. «Жуалы жақта сауыншы болдым», – дейді менің ойымды көп дөп басқандай Зейнеш жеңгем. «Бірақ ол жерде дәл ауылдағыдай құрметке жете алмадым. Оның үстіне өз төркініңде бәрі алақандағыдай көрініп тұрады. Сәл көзге түссең болды, өсекке қаласың. Бағымды сынап, екі рет тұрмысқа шығып едім, жолым болмады. Сосын болмаған соң, қайтыс болып кеткен анамның отын өшірмейін деп, қара шаңырақта тұрып жатырмын. Бір өзім тұрғанша ермек болсын деп, Вановкада тұратын үлкен әпкемнің қызын асырап алғанмын. Шамамның келгенінше ол қызды оқыттым, шоқыттым. Бірақ жұмыс істеуге мұрша бермей, Ақбиіктің жігіттері алып қашып кетті. Ертең, құдай қаласа, соның тойы. Құдалығымен қоса шақырыпты. Соған анау мынауды қарыштап жүрмін. Сені базарда кездестіріп, жастық шағым көшіп кеткендей қуанып отырғаным осы еді, қарағым». Міне, бір кездегі сұлу жеңешеңнің өмір тарихы осылай, қайным. Сіздің әңгімеңізден кейін әлгі ішкен арағымыз бойымызға жұқ та болмай қалды ғой. Тағы бір қайталап жіберсек қайтеді, жеңеше, дедім мен де ауыр ойдың қыспағынан қалай құтыларымды білмей. «Қайталасақ, қайталайықшы. Тіпті айғыр стаканға тапсырыс берсең де болады. Енді маған бәрібір. Бүгін ішпегенде қашан ішеміз? Жуалыға жеткенше тарап кетеді. Ақыры болары болды ғой». Мен даяршыға тапсырыс бергенше, тыстан қалың киінген екі келіншек біз отырған асханаға кіріп келді. «Тү, әпке-ай, қайда жүрсіз? Сізді іздемеген жеріміз қалмады ғой. Болыңыз тезірек, газель келіп қалды. Жүктерді ішке тиеуіміз керек». «Қазір, сәл күте тұрыңыздар. Мына ағайыным жолығып қалып, ә, інім-ай, әкелсеңші тезірек жаңағыңды». Зейнеш жеңешең екеуміз даяршы жігіт әкелген айғыр стаканды соғыстыра моғыстыра асығыс тартып алдық. Ал, жақсы, ерке бала, менен еліңе сәлем айт. Бір кездергі озат сауыншы Зейнешті әлі ауылдағылар ұмыта қоймаған шығар. Өзің қайда жүрсең де аман бол», – деп маңдайымнан сүйіп, асыққан күйде кете барды. Қоштасар сәтте дауысының дірілдегенін де, көзінен іркілген бір тамшы жасты да байқап қалдым. Күтпеген кездесуден менің де көңіл күйім нілдей бұзылып сала берді. «Сіз де қайда жүрсеңіз аман болыңыз, Зейнеш жеңеше», – дей бердім іштей күбірлеп. Иә, 30 жыл тісімнен шығармай, сармайдай сақтаған сырымды именбей сыртқа енді шығарсам, «Неге осылай еттің?» деп ешкім де кінәлай қоймайтын шығар. Орынтай Көмеков. Қайран Зейнеш жеңгем-ай.